Bugün el nazara ежелгі Эллада жеріне ауады. Афиныдағы Айя София аренасында Грекия және Қазақстан командалары кездеспек. Багамет Тадиев баптайтын ұлттық құрамамыз жарыс өтетін алаңға жетіп, жаттығуды пысықтап жатыр. Қос команданың бапкері баспасөз мәслихатында өткізіп үлгерді. Анық-қанығын әріптесім Аслан Қаженов айтып беретін болады. Аслан, тізгін өзіңізде. Иә, рахмет әріптестер. Алдағы минуттарда жалғастырамын. Қорғанысқа жатып алмаймыз. Бұндай тактика қазір өзектілігін жойды. Жігіттер жоспарды жақсы біледі, жауапкершілікті де толық түсінеді. Ұлттық құраманың бас бапкері Магомед Адиев Грекия мен Қазақстан матчының алдында осындай мәлімдеме жасады. Айта кетейік, қос елдің құрамалары бүгін Еуропа чемпионатына іріктеу кезеңі аясында кездеседі. Айтулы матч Афина қаласында өтеді. Осыған байланысты қазақстандық команда Дубай қаласында бірнеше апта бойы жаттығу жиынын ұйымдастырды. Ал күні кеше Грекия астанасына жетіп, соңғы дайындықты пысықтап жатыр. Бас бапкерді алаңдататын бір мәселе бар, ол орталық қорғаныс шебі. Яғни Нұралы Әліп ескертуіне байланысты алаңға шыға алмайды. Оның орнына Бахтияр Зайнудиновты қоюы әбден мүмкін. Қалай болғанда да жігіттер жасыл алаңда барын салып, жеңіске жетуге тырысады, деді Адиев. Бұған қоса ол ораза ұстаған ойыншыларға қатысты жаттығу процесін өзгерткенін де жеткізді. Дубай қаласындағы жаттығу жиынында әзірлік бағдарламасына өзгеріс енгіздік. Ораза ұстаған ойыншылардың режимі ескерілді. Жігіттердің физикалық және психологиялық бабы жақсы. Жауапкершілікті толық түсінеді. Бақтияр Зайнудинов пен Абат Айымбетов құрамаға бірер күн бұрын ғана қосылды. Десе де олармен жеке-жеке сөйлесіп, алдағы мақсатты айқындап бердім. Қазақстан соңғы жылдары жақсы өнер көрсетіп жүр. Ойын барысында еш босаңсымайды және мүлт кеткен тұсты ұтымды пайдаланады. Бұл жөнінде Грекия құрамасының бас бапкері Густаво Поэт мәлімдеді. Уругвайлық маман матч алдындағы баспасөз мәслихатында жергілікті жігіттердің жеңіске деген құлшынысы жоғары екенін айтты. Алаң иелері де алдағы кездесуге қызу дайындалып жатыр. Кәрі құрлықтың түкпір-түкпірінде доп тебетін ойыншыларын арнайы алдыртты. Қазақстан құрамасына қарсы ойынға өзіндік жоспар құрғандығын және жігіттер оны бұлжытпай орындау керектігін қадап айтты Густаво Поэт. They play the most with me and they know how we play and Қазақстан құрамасы 90 минут бойы сергек ойнайды. Осы түсін ерекше атап өткім келеді. Нәтижесінде кейінгі жылдары біраз жетістікке жетті. Біздің де бабымыз жақсы. Бүгінгі ойында барымызды салып жеңіске жетуге тырысамыз. Ойын барысындағы әртүрлі жағдайға арнайы дайындық жүргіздік. Қателесуге болмайды. Қазақстан мен Грекия құрамалары кездесетін Айя София стадионында ине шаншыр орын болмайды. Өйткені күні кеше 18 мыңнан аса билет сатылғаны туралы ақпарат шықты. Тіпті қазақстандық жанкүйерлер үшін қосымша секторда қарастырылып жатыр. Сонымен қатар матчқа төрелгететін маманның да есімі белгілі. Ол нидерландтық Дани Маккели. Маккели Чемпиондар Лигасы мен Еуропа Лигасы, бұған қоса әлем чемпионаты мен Еуропа чемпионатында жұмыс істеген тәжірибелі төреші. Көпшілік тағатсана күтіп жүрген ойын Астана уақытымен түнгі 00:45-те басталады. Оған параллель Грузия мен Люксембург командалары өзара мықтыны анықтайды. Аталған төрт құраманың біреуі ғана 2024 жылғы Еуропа чемпионатына жолдама алады. Ел үздіктері анықталып жатыр. Түркістан қаласында баскетболдан жастар мен жасөспірімдер арасындағы Қазақстан чемпионаты басталды. Қыздар арасындағы бәсекеге еліміздің бірнеше өңірінен 20 команда жиналды. Яғни бас аяғы 200-ден аса қатысушы бар. Күні кеше 14 жасқа дейінгі баскетболшылар сайысы өтіп, Астана мен Атырау командалары жолықты. Ойын өте тартысты болды және соңғы минуттарда дәлдік танытқан елордалықтар 34-30 есебімен жеңіске жетті. Ал қостанайлық команда алаң иелерінен айласын асырды. Есеп 45-20. Сонымен қатар шымкенттік қыздар Маңғыстау баскетболшыларын 36-14 нәтижесімен ұтты. Ал батыс қазақстандықтар Сайрам командасын жеңді. Основная цель, конечно, это определение чемпионов, призеров. Осы жарысқа келген командалардың осалы жоқ. Сондықтан Түркістанда қай команданың топ жаратын дәл қазір деп басып айту қиын. Бүгін үш команданың ойын өрнегі қатты ұнады. Өткен маусыммен салыстырғанда бәсекелестікте өте жоғары. Сондықтан финалдық кезең өте қызықты болғалы тұр. Ұлыстың ұлы күніне орай Түркістанда волейболдан жасөспірімдер арасындағы ашық біріншілік басталды. Жарысқа Сауран ауданындағы ауылдардан сайдың тасында іріктелген 10 команда жиналды. Алдымен ынтымақ командасы Түркістаннан басым түссе, Шорнақ бір волейболшылары Ашанды ұтты. Ал төбеліктер Шорнақтың екінші командасын жеңді. Алғашқы айналымда Қарашық және Теке командалары түйіндеді. Тартысты өткен ойында Қарашықтың асығы алшысынан түсіп, финалға
жолдама алды. Іріктеуден іркілмей өткен командалар енді жүлделі орындарды өзара сарапқа салады. Мамандар бұндай жарыстар ауыл спортын дамытып, жас волейболшылардың шеберлігін шыңдауға сеп болатынын айтады. Осы 10 команданың ішінен жақсы-жақсы балдарды, нәтиже көрсетіп отқан балдарды бір команда құрап, облыстық жарыстарға жібереміз. Балалар мектебі болғаннан кейін біздің мүмкіншілігіміз облыстық жарыстарға барамыз. Біз енді барынша қолдаймыз енді осы балдарды өсіруге. Ауылдық жерлерде біздің жаттықтырушыларымыз спорттың тоғыз түрінен жұмыс істеп жатырмыз қазір. Әріптестер, менде бар ақпараттар әзірге осындай. Сөз кезегі өздеріңізде. Ақпаратыңызға рахмет, Аслан. Хабарымызды жалғастырсақ.